Биыл Жамбыл облысының құрылғанына 85 жыл. Осыны уақыт аралығында өңірдің өсіп өркендеуіне біраз азаматтар тер төгіп, еселі еңбегімен ел есінде қалды. Сондай жанның бірі мемлекет және қоғам қайраткері Жандар Кәрібайұлы. Тілшіміз Гүлзат Сейдуллақызы өңір дамуына үлес қосқан азаматтың үйіне барып, жақындармен тілдесіп қайтқан еді. Сюжет көрейік. Жандар Кәрібайұлы Жамбыл облысының құрылған жылы дүниеге келген. Қоғам қайраткері жастайынан оқуға зерек болатын. Нәтижесінде мектепті де жоғары оқу орнында үздік аяқтайды. Алғашқы еңбек жолын мұғалім болып бастаған ол, іште журналистика саласын жанында жақсы көрген. Жақын келіп айтты, мына неде Жамбыл районында газет ашылайын деп отыр. Соған мен жұмысқа тұрамын, мен мұғалім болып істегім келмейді. Мен ләжі болса журналист болғым келеді. Өзі переводчиктан жаңағы біртіндеп көтеріліп, тілші болды, сөйтіп сол районның газетте ол жұмысын жалғастыра берді. Тынымсыз еңбекпен мемлекетке деген сүйіспеншіліктің нәтижесінде Жандар Кәрібайұлы қызметте де сатылап өсті. Өз ісіне деген адалдықтың арқасында өңірдің қай саласында қызмет етсе де үлкен жетістікке жетті. Қайда жүрсе, мысалы, қиын жерде осындай қиыншылыққа ұшыраған бір жұмыс болатын болса, соған сүйретін, соны қысқа мерзімде оны жөндеп, жолға қойып, сол бөлім немесе басқарма әжептәуір атаққа ие болатын жағдай беретін. Ол 1995-2003 жылдары екі рет Қазақстан Республикасы парламент сенатының Жамбыл облысынан депутаты болып сайланды. Мінберде тұрып, біраз мәселелерді қозғады. Мәселен, бұл тілді үйрену, мемлекеттік тілді үйрену ең алдымен мектептен, балабақшадан басталуы тиіс деп ойлаймын. Жақсының аты ғалымның хаты өлмейді. Биыл туғанына 85 жыл толған қоғам қайраткері арамызда жоқ болғанмен, оның 85 жылдық тарихы бар Жамбыл облысының дамуына қосқан үлесі орасан. Гүлзат Сейдуллақызы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.